Түркістан және Алматы қалаларының ардагерлері арасында футболдан жолдастық кездесу өтті. Аталған жиын Түркістан арена стадионында ұйымдастырылды. Топ додасында қос команда жасыл алаңда жеңіс үшін бақтарын сынады. Салауатты өмір салтын қалыптастыру және футбол спортының жастар арасында дәріптеу мақсатында ұйымдастырылған достық кездесу жоғары деңгейде өтті. Жиынға арнайы келген Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев қатысушыларды жарыстың салтанатты ашылуымен құттықтап, мықтылардың жеңіске жетуін тіледі. Сондай-ақ облыс басшысы сөз барысында ардагер футболшылардың осындай спорттық шараға белсене қатысып, өскелең ұрпаққа дәріптеуде игі іс екен және футбол спорт әлемде нөмірі бірінші спорт түріне баланатын тілге тиек етті. Айтып өтейік, Түркістан облысының командасын Түркістан облысының футбол федерациясының президенті Хаким Көшқалиев бастап шықты. Тартысты өткен кездесудің қорытындысында алматылықтар мықтылық танытып, 3-1 есебімен жеңіске жетті. Бір айта кетерлігі, екі команда құрамында да кезінде жоғары дивизионда және бірінші лига командалар арасында өнер көрсеткен ардагер футболшылардан құралған. Жеңімпаз атанған команда мен үздік деп танылғандар арнайы тағайындалған алғыс хаттар және сыйлықтармен марапатталды. Енді алдағы уақытта достық қарым-қатынасты арттыру үшін бұл игілікті шара жалғасын табатын болады.